Сыртта жақсы жағынан танылмай жүрген азаматтарымыз көп. Сондықтан шет елде жүргенде оқыс оқиғалардан бөлек, күмәнді адамдардан да сақтанған дұрыс. Бұл туралы Қазақстанның Ыстамбұлдағы бас консулы пікір білдірді. Последнее время участились. Соңғы кезде біздің азаматтарға қатысты алаяқтық фактілері көбейді. Адам жоғалуымен полициялардың қолына түсу жағдайлары да бар. Сондықтан сергек жүрген жөн. Сондай қазіргі уақытта адам көп жиналатын жерге барарда қауіпсіздікті алдымен қаперге алып, сақтықты естен шығармауға шақырамыз. С большой осторожностью